Всем хай! Мен қазір сендерге тойдан алдыңғы дайындықты көрсетемін. Мен, как обычно, бұл жерде тойға арналған шақыру хаттарды жазып жатырмын. Біз примерно 300 шақты шақыру хатты жазып шықтық. Ал мұнда біз тойға арналған әнді жазу үстіндеміз, яғни фонограмма. Тойда адам деген көп болады, сондықтан фонограмма дұрыс деп шештік. Әпкем, сіңлім және інім төртеуміз осындай ән жаздырдық. Мұнда 14 күнгі үйдегі тойдан үзінді. Басқа қалаларды білмеймін, бірақ бізде, Шымкентте, міндетті түрде тойдан алдын палау беру қажет. Ал енді 16 күнгі тойды тамашалаңыздар. Всем хай! Барлықтарыңа сәлем! Мен біраз уақыт Ютубта жоқ болып кеттім. Мен складта отырмын. Бүгін бізде той. Описаниядан өздерің білетін шығарсыңдар. Біз бастаймыз. Мен барлық нәрсені түсіремін сендерге тойдан. Всем кеттік десе. Мен бұның бәрін для себя түсіріп жатырмын. Ұлмери, мен подписчиктеріме привет де. Я не говорю. Вот, Батырбек. Красавчик. Диарбек, Диарбек, мен подписчиктеріме привет де. Тоқтай тұршы. Маған интервью берші. Қандай интервью? Той қалай болып жатыр? Жақсы. Сосын? Нормально. Нормально? Эй! Ну ладно. Батырбек, интервью. Той қалай? Жақсы. Пока. Hi guys. Бірінші бауыр болмай ма? Бірінші бауыр. Мен кім көріп тұр? Қолыма түспін. Менің апам. Бүгін 55 жылдығы болады. Мен влогыма привет. Привет, привет. Мен мамам. Сараньо, деп қойсын. Видео түсіріп бәрінде мен бар. Ла-ла. Бұл менің бірінші братишкам. Менікі той. Ой, өйтіп қарамаймын. Менің сүйікті подписчиктарым, дауысым шықты ма? Дархан кеңді. Бүгінгі сүндет тойды баласына биіктерден көрініп, халыққа қалаулы, елге елеулі, елім, жерім дейтін азамат. Осы үлкен тойханада жасап жатқан тойларын осы тұрған өздерінің дендеріңіз сау болсын, өмір жастарың ұзақ болсын, осы балдардың қызығын көріп жүре беріңдер. Рахмет. Ана қыз қосылатын шығарса, неге дейсіз ба? Өйткені Құдай қосып қойған уже. Ардақты ағайын, мен сіздерге бір керемет нәрсені тілге тиек еткім келіп тұр. Әсия келіндеріңіздің анасының, Аллаға шүкір, әкесі бар екен, ардақты ағайын. Анау отырған ақсақал, мына бір қол соғып қошеметтеп қойыңыздар. Ата, ассалаумағалейкум. Амансыз ба? Мына сүндеттеніп жатқан ұлдар бұл ақсақалға шөбере болады, ардақты ағайын. Шөберенің тойында отырған атаға бір қол соғып қошеметтеп қояйықшы бір жақсылап. Той. Мен қазір уборныйдамын. Ана жақта тілек, анау мынау. Мен көп нәрсе түсіре алмай қалдым. Не түсірейін? Бәрі тек тілек айтады, билейді, сол. Давайте кусок кусок түсіремін, жарай ма? Көріп жатырсыздар, осы жерде араны бұзбаймыз, осы тұрыста тұрамыз. Мұрат аға Ақмаралмен бірге. Құда билетпеші, құдашаны, құдашаны билетпеші. Сондай бір асабай екен, танысып отырмын. Тілің шыңдала берсін, қайрала берсін, денің сау бола берсін. Рахмет, құрметті тамада, құрметті біздің Қазақстанда.